Шымқаланың көз тартар жаңаланған нысанының алдында елбасын ардақтар дәгерлер, этномәдени бірлестіктердің жетекшілері жастар күтіп алды. Қазақтың дархандығымен өзгені өзегінен теппейтін, ешкімді жатсына білмейтін бауырмалдық қасиетіне алғыс деп жазылған мәрмәр тасты монументпен Нұрсұлтан Әбішұлын түрк мәдени орталығының төрағасы таныстырды. Бұл осы 20 орталық мүшелерінің бастамасымен бой көтерген құрмет белгісі. Осындай тілдік ортаның қалыптасуына мүмкіндік бергеніңіз үшін сізге шынайы алғысымды білдіремін. Оңтүстік қазақстандықтарға ассамблеяның өз үшін алар орны ерекше екенін тағы бір нақтылаған елбасы, жақында жарық көрген қоғамның рухани жаңғыруы мақаласының да осы бағытпен қабысуы заңды екенін айтады. Басқосуда айтылған тағы бір маңызды тұс, биыл күзде Шымкенттің миллион тұрғыны бар мегаполис ретінде ресми жарияланатыны турасында болды. Мұндай әлемдік маңызы зор үлкен жобаларды іске асыруда жұмылып, бірлесіп, еңбек ету керек. Күнгейліктермен пікір алмасып, тіпті әзілдесіп те үлгерген Нұрсұлтан Назарбаев жаңа ғимараттың алғашқы қонағы болды. Уақытындағы ең үлкен кинотеатрды қайта құрылымдаудан өткізуге облыс бюджетінен 840 миллион теңге бөлінген. Жекенің қолынан мемлекетке өткізілген достық үйінде қоғамдық келісім мекемесі де бар. Ал 800 орынды үлкен залда оңтүстік өнерпаздары, түрлі ұлттың өкілдері бүгін алғаш рет бірлігіміз жарасқан композициясын қойды. Оңтүстіктегі осынау бірлігі жарасқан тындырымды тірлікке мемлекет басшысы ризалығын білдірді. Ендігі жерде мұнда түрлі үйірмелер, жексенбілік мектептердің тұрақты әрекет етуіне жағдай жасалған. Алда бұл ғимаратта оңтүстік жұртшылығын берекелі бірлік, ырысты ынтымаққа үндейтін іс-шаралар өткізіледі. Мақсатты жұмыс жүргізілетін болады. 4,5 квадратқа жуық ғимарат. Бұл жерде түрлі шаралардың барлығы өтетін болады. Бұған дейін бұндай мүмкіндік болған емес. Және де бұл жерде Қазақстан халқы ассамблеясының қатысты этномәдени орталықтар, қоғамдық келісім кеңесі, аналар кеңесі, медиация кабинеті сияқты іспеттес кабинеттердің барлығы да осында жұмыстарын жасайтын болады. Зәуре Оралбаева, Бауыржан Жүсіпов, Дильшат Адашев, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.